Ассалаумағалейкум, достар, сендермен Ода ютубер Дикке ТВ. Дикке ТВ. Достар, біз және ғана Оңбай, кетті. Біз зонада қалып қалыппыз, достар. Позор. Переподключение. Достар, біз топ бір алып қойған шығармыз, қазір қарайықшы. Топ бір алып қойған шығармыз, қазір қарайықшы. Анада нөл убито, менде екі убито. Топ бір алып қойған шығармыз. Иә, достар. Мін. Иә. Мін. Иә, достар. Жоқ. Хпымды кетір. Хпымды кетіріп жатыр толбай. Иә. Отыр. Ой. Достар, маған бір жаңағым бар. Және ғана айттым ғой. 25 тамыз менің туған күнім. Сол туған күнімде мен, короче, турнир істеймін. Сол турнирда, достар, турнирда, достар, біз маған запрос жіберулеріңізге болады. Сол кезде мен турнир істеймін. Подписчиктермен ойнайтын боламын. Туған күнім 9-да басталады, 12-ге дейін біз ойнайтын боламыз. Сол жаңалық. Міне, және ғана ойнап жатқанбыз әдемі. Иә. Мобиде сол. Данияр. Данияр. Ода. Ойбай, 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 алып қоймайық. Мен бір ғана оружиемен жүремін, достар. Менде АК еще ода 4 х. Өтірік айтпашы, тепловой прицел ғой менде. Менде деймін. Ненің оғын теріп жатыр ма? Автомат. Автомат? Қане жауыз? Мен ғой сені атады. Ой. Ой. Сен өзің ғой, бля, қалдырып кете бересің. Сол қалдырып кетемін деп өлетінді білесің ба сен? Армандапсың, ақ ешкі. А, достар, тағы бір жаңалық. Мен 8000 теңгеге мекет сатып алдым, достар. Е, сен бана ғана айттың. Ол мобизден өшіп қалды ғой. Ол видео өшіп вообще жоқ. Және бағанағы айтқан сөздерім. Зая кетті ғой бүкіл. Мадер, үш ақ қана адам қалды. Топ бір алып тастайық. Ешкімді өлтірмей топ бір алып жатырмыз, достар. Позор. Мен екі адам өлтірдім. Ана хотя бы екі чертті өлтірді. Черный адам өлтірдім. Ол оружие жоқ. Блядь, адам жоқ менде. Достар, бұл қазір мен топ бір алсам, осындай тағы, ойбой, анау ғой, сол бері келші. Ана екеу жүр. Мә, біреу кетті. Қаш. Жарытса ана Е, мал. Мә, Жатыр Е, ғой. топ бір, достар. Енді тағы осындай бір оружиемен жүру, ана орын, бір оружиемен топ бір алу челленджі мен екі ютуберге вызов тастаймын. Мико Тим мен Нұрдан ТВ. Сендер осылай мен сияқты бір оружие челленджбен топ бір алуға тырысыңдар. Мына 143 теңге берген ба? Тырысыңдар. Осы вызовты қабылдайды деген ойлаймын. Сендермен болған Ода ютубер жанында Аникитова.